Кезінде тағдырдың жазуымен қасиетті қазақ даласына сан түрлі ұлт өкілдері қоныс тепкен еді. Бүгінде олар тегі басқа болғанмен, теңдігі бір, қаны бөлек болғанмен, жаны бір, арманы ортақ, бір тұтас халыққа айналды. Туған елдің туының астында бірігіп, туған жердің тұғырын биік етуге бел шешкен азаматтарды бір тағдыр күтеді. Осылай елдігіміздің ертеңі ошақтың үш тағаны сияқты. Бір халық, бір ел, бір тағдыр деген үш сөзге сыйып тұр деген еді президент бұлтыр өткен ассамблеяның 20-шы сессиясында. Бүгін біз сол арманы ортақ өзге ұлт өкілдерінің бір күнгі тұрмыс тіршілігіне қанықсақ дейміз. Олар әртүрлі, олар қазақ болып кеткен. Бірі жетімдерді жебеуші, бірі тәтті тағамдары тіл үйірген аспаз. Енді бірі домбыраның құлағында ойнайтын полковник, бірі келешегін қазақтың медицинасымен байланыстыратын өрелі өрен. Олар сан қырлы. Ендеше мен жүріңіз. Біздің алғашқы кейіпкеріміз өз кәсібін ұршықша үйірген жан. Ширақ, томаға тұйық, бірақ бізбен әңгімесі жарасты. Астананың қысын жаны сүйетін Халил Ибрагим Гуру. Ассалаумағалейкум. Ұлты түрік Халил еңбекке ерте араласты. Бауырлары доп теуіп түзде жүргенде 15 жасар бозбала дастарханды жағалап анасынан аспаздықты үйренді. Қазір кәсібі өрге домалап тұр. Достарымен мейрамхана ашып алды. Халил, мынау қандай тағам? Бұл пиде. Қарашы, арсатты пиде. Пицца сон. Я пицца, түрескі пицца айтамыз. Сіз пицца айтасыз, біз пиде айтамыз. Бауырсақ пен еттен бөлек Халил түріктің ұлттық тағамдарын да пісіреді. Астанада жұмыс істейтін, атамекендерінен алыста жүрген түрік азаматтары осы Халилдің қолынан дәм тату үшін осында арнайы келеді екен. Проблем жоқ, Құдайға шүкір. Жақсы болсаң, жақсы достарым болады. Жаман болсаң, жаман достарым болады. Жақсылық достарымыз көп. Рахмет достарымыза. Қазақ достарымыз бізді жақсы көреді, келіп тамағымызды жейді. Халилдің ата-анасы Түркияның Урфа қаласында тұрады. Өзі 10 жылдан бері Астанада. Кетейін десе, елорданы қиғысы жоқ, жүктерін жиғысы жоқ. Астана баған оңай, Астана жақсы. Қыста тоңбайсыз ба? Қышта жонам. Жазда нормал. Қыш болғанда жаман болады, соғық болады. Әлі үйренген жоқсыз? Үйренем, ақырын адам үйренеді. Уақыт өткенде кейін үйренесің. Әрине, Түркияда күн жылы. Түркияда күн жылы. Иә, қалын киінем. Жазда да қалын киінем, қышта да бұда. Астанада қалын киінем. Жұмыс уақыты бітті. Аспаз киімін шешіп, Халил достарымен қалды. Қасындағы Қайратпен ақылдасады. Ертеңгі күнді жоспарлайды. Шаршауын әнмен басады. Барамадым қаршына, барамадым. Мына жақта өзбекі дұра, русы дұра, монголы дұра, Азербайджаны дұра. Мына бері дост, мына бері бұра бизнес үшін келмеш. Бизнес болған кезде Астана, Қазақстанға пайдасы болады. Қазақстанда қазір тыныш, проблема жоқ, бері ішлейді, ақшасын алады. Пенсиялардан алғандар алады. Проблема